Hello, guys, my dears, how are you? Сәлем, достар. Сіздерде магистратура тестеріңізді сәтті тапсыруға тілектеспін. Және бүгін тестті жалғастырамыз талдауды, иә? Бүгін өтетініміз Future Simple. Қараңыздар, бұл мен тестті разбор жасағанда, талдағанда тек қана тест сұрақтарын ғана талдамаймын, сонымен қатар грамматиканы да қоса айтып отырамын, анықтамаларын беріп отырамын, сондықтан да сіздерге қызықты болады деген ойдамын. Future Simple дегеніміз біздің келешағымыз, иә, жалпы келешақ. Мен оқушы боламын, мен студент боламын, мен ертең мектепке барамын, иә. Бір түрі одан кейін бізде қазақ тілінде болжалды келешақ бар, иә. Мен осылай істей келе жатырмын. Мен Түрсуге барғалы жатырмын, мен келер аптада Анкараға кеткелі жатырмын, иә? Жай келешақ, және болжалды келешақ. Ағылшын тілінде де солай екі түрлі болады. Бірінші ол, егер болашақта нақты іс-әрекетті білетін болсаң, will, shall және verb қолданамыз, иә? Мысалы, I will be a teacher. Мен мұғалім боламын. Ал екіншісінде, will travel, will read, will write, иә? Ал екінші келешақ бірден жоспарласақ, to be going to do something, операция что-то делать. Я бұл тақырып менің YouTube каналымда бар. Мысалға, I'm going to visit a dentist. Мен дәрігеріне барғалы жатырмын. Операция что-то делать, яғни планировать, жоспарлау. I'm seeing you, мен онымен кездескелі жатырмын. Одан кейін Future Simple-дің маркерсіздер tomorrow, next. Я негізгі ерті келешек келер. Next week, next month, next year, next Sunday, next Saturday. Е, келесі аптада, келесі жылы, келесі айда. Окей, тестерға көшетін болсақ. The first question. Mike, can you help me? Well, it's a difficult situation, but I to see what can I do for you. Е, қараңыздар, енді контексте аламыз, е, жеке бөліп алып қарамаймыз. Бетейді. Mike, сен көмектесе аласың ба? Жақсы, бұл қиын ситуация, жағдай, бірақ саған көмектесуге тырысамын. Мен көрейін, е, саған көмектесуге тырысамын дейді. Яғни, ошақта біз will see аламыз. We use the future simple when we decide to do something at the same time of speaking. Something that we didn't plan. Яғни, біз ешқандай жоспарлаған жоқ, біз ситуацияға байланысты. Походу көріп отырмыз, е. Яғни, мен жерде A мен B-ді алмаймыз, потому что біз планировать еткен жоқпыз оны. Бұл тосынан болған жағдай, сондықтан да қане көрейін десе, көрем десе, бұл жерде C алайын, көрейін ке, келешақты қолданамыз оғанда, will see, I'll see what I can do for you. Давай, посмотри, что я могу сделать для этого, для тебя, да? Келесі, I promise. Қараңыздар, I promise I to ring up you tomorrow. Tomorrow автоматически. Бұл жерде менің future simple деп нақты бердім, тестті. Разброс болады. Разброс болғанда, мысалы, басында бір future simple, аяғында бір future simple болмайды. Адекватный тестті по грамматическим темам по порядку кетеді. Артикль болды ма? Екі сұрақ артикльден, одан кейін nouns, одан кейін pronouns, verbs, tenses солай кетеді негізінде. Conditional солай аяғында кетеді, одан кейін vocabulary тест, синоним табу, сөйлем дұрыс құрау, солай аяғында кетеді көмесе. Енді қараңыздар, tomorrow дедік бұл future simple екен түсіндікті. I promise, қараңыздар, we use will when we decide to do something at the same time as speaking immediate decision. Шешім қабылдау сразу, иә? I'll call back later. Я позвоню тебе позднее. Иә? Or we can use will to make promises. Яғни, бір нәрсеге уәде бергенде, иә? I'll never do that again. I'll ring you up tomorrow. Яғни, бір нәрсеге promise, обещать, иә? Мен саған ертең телефон соған деп уәде беремін, иә? Я собираюсь обещать тебе, давай поймемся. Я обещаю тебе позвонить завтра. Я не знаю, ты не знаешь, давай я тебе рим. I promise I will ring up you tomorrow. Окей? Okay? Обещание Бога, да? Promise трома, will. Окей? Okay? Келеса, I do be very glad. I to be very glad to see you tomorrow. Tomorrow автоматически present. Simple. In the present or future continuous, автоматически future continuous, we can use a future simple. We can use a future simple, will, shall. Қараңыздар, will да, shall да, екеу future simple-дің көмекші етістіктері.
қай уақытта біз will-ді қолданамыз, қай уақытта shall-ды қолданамыз. Shall will written English, бірінші I, we-да shall қолданамыз, қалған жақта will. Но in American English, бәр жағдайда біз will қолданамыз. Shall-ды қазір жағдайда біз көп қолданбаймыз. Сондықтан тосын болып қалу мүмкін. To express invitation, immediate intention or decision. Намерение, бірнәрсеге тосынан жағдайлар, шешім қабылдарға. Will you come for dinner on Saturday? Сен бүгін түскі асқа келесің ба дейді. We use will when decision or intentions are immediate and to be going to when we have already made a plan. Яғни to be going to do-ді біз, когда бізде план болған кезде біз to be going-ді қолданамыз. Ал мына жерде I will be very glad to see you tomorrow. Я буду очень рада увидеть тебя. Просто попроще қарасақ болды бізге. Қиындатпайық, иә. Келесі. Kita now whether she to go to Amsterdam next summer. Қараңыздар. Kita doesn't know whether. Она даже не знает, что поедет ли следующее летом в Амстердам. Яғни жерде бізде екі сөйлем берілген. Иә? Құрман сөйлем берілген, сонда ли whether. Иә, сонда мына жерде will-ды аламыз. He doesn't know whether she will go to Amsterdam next week, next summer. Собирается ли она, поедет ли, да? Поедет ли? Она даже не знает, поедет ли следующим летом в Амстердам. I'm so happy. Lisa and Jake are planning the wedding. Қараңыздар, я так счастлива. Мен қуаныштымын. Лиза мен Джейк екеуі үйленуді жоспарлап жүр. Да, они собираются. Яғни, значит, они собираются скоро пожениться. Значит, если планировать эти часы, скоро пожениться. Яғни, по сути, это жоспарлаңане. Сондықтан, they are going to marry soon. Скоро они поженятся. Они собираются скоро пожениться. If we had a plan, ambition, or intention to do something in the future, we used to be going to do them. Келесі, wait a minute, I to take a notepad. Қараңыздар, тосынан болған, күте тұр. Минуточку, я возьму блокнот, я кто это, я то с нам была жада, да, без ешкандай, забира, to be going, такой мемс. I suppose that both to return to Berlin in a few days. Қараңызда. We use the future simple tense when we talk about our prediction about the future. Наше предположение на будущее. Я надеюсь, я предполагаю, что Боб приедет через несколько дней, вернется в Берлин. Я предполагаю, он собирается иметь, я предполагаю, он вернется. I suppose that Bob will return to Berlin in a few days. Келесі, Jill to go to the dentist next Monday. She has made this decision today. Қараңыздар, next Monday, келесі аптада. She has a decision today. Яғни, ол бүгін шешім қабылдады, ертең дәрігеріне барғалы жатыр. Баратына бүгін шешім қабылдады, значит, она собирается, барғалы жатыр. Сондықтан да біз to be going to go, Jill is going to go to the dentist next month. Собирается, да, она собирается к дентисту, потому что она сегодня так решила. Бізде жоспар бар ғой, яғни собирается. My parents choose a new car yesterday. Қараңыздар, менің атанам кеше бір машина көріп қойды. Яғни олар сатып алуға жоспарлап отыр. Яғни today they are going to buy it. Кеше олар көріп қойды, таңдап қойды, жоспарлап қойды, бүгін оны сатып алады, иә, они собираются купить. Келесі, their team is very strong, I believe they to win. Олардың тобы өте, командасы өте мықты, мен сенемін, иә, promise support деген сияқты ғой, they will win. Я верю, что они победят. Келесі, when water to add to the when water at 100 degrees, put some salt and spaghetti into the saucepan. Қараңыздар, we don't use the future tense in subordinate clauses. Яғни, на бағаның сөйлемде, предаточное предложение. Очевидные дүниелерде біз boils future қойындамаймыз, present қойымыз. When water boils at 100 degrees,
put some salt and spaghetti into the saucepan. Future simple documents. Кем на жде? Кадер сөйлем де. Бағын сөйлем. Boils. Бағын сөйлем дерде. Present simple ұлтынады. Future simple дейміз. Well, I to take this pair of shoes. Қараңыздар. Тосынан қабылдады шешім. Яғни, жақсы мен мына аяқ киімді аламын. Не? Жақсы мен собираюсь купить емес. Мен бұл аяқ киімді аламын. Не? Осы шешім қабылдады. Не? Well, I will take this pair of shoes. Келесі. I have won the lottery. Мен лотерея жеңіп алдым. Өткен шақта. I to donate the prize money to charity. I had decided to do that before. Яғни, қараңызды, I had decided to do that before. Яғни, мен бұғанған лотерея ұтып алғанға дейін, мен шешім қабылдап қойғам дейді бұғанға дейін. Мен бұны қайырымдыққа берем деп шешіп қойғам, я, қайырымдыққа берейін деп жатырым дейді. I have won the lottery. I am going to donate the prize to charity. Charity дейін бұл благотворительность. Собираюсь передавать эти деньги на благотворительность. I have won the lottery. I have decided to do that before. Екі сөйлем беріп тұр. Контекстке байланысты қоямыз, достар. Мұтпаңыздар. Келесі. He has to do so much today. He to be tired after work. Қараңыздар. He has to do so much today. Ол бүгін көп жұмыс істеді. Яғни ол шаршайды. Бәрі жұмыстан кейін шаршайды. Шаршайын деп жатыр емес, ол шаршайды контексті. He will be tired after work. Okay, and last one. Okay, I've decided. Все, я решила. I go to that gallery tomorrow. Я пойду. Все, я решила, пойду. Yeah? Well, immediately. We use the future simple tense when we talk about common actions and facts which will happen in the future. We can use the future simple will tell to express immediate intentional decisions. Аяқ астынан тосын қыз жағдайлады. Бұлай сәлемді ұқтығыңыздар жоғын. Мысалға, мен істегелі жатырмын, бір нәрсе болғалы жатыр, болжалды. Болжап предполагать етсеңіздер, ол to be going to-ді қоламыз. Ал егер білсеңіздер, нақты болатын болса, онда обычно will-ді қолданамыз. Сабағына ватса, коммент басам. Намыз пікірлеріңіз қалдырамыз. See you next time.